Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиынға қатысып, барша Қазақстан халқын ұлттық мерекемізбен құттықтады. Президент азаттықтың 27 жыл ішінде еліміз өзінің даму жолында зор жетістіктерге жеткенін, әсіресе тәуелсіз мемлекетіміздің жаңа тарихында жас астанамыздың маңызды рөл атқарғанын атап өтті. Көлік, логистика, инфрақұрылымына тартылған инвестицияның арқасында Қазақстан құрлықтық маңызы бар транзиттік хабқа айналды. Тәуелсіздік жылдары табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен тұрғындар саны 15 есеге азайып, ал нақты еңбекақы 4 есеге артқан. Адам бақытты өмір сүру үшін оның тәуелсіз отаны болуы қажет деген даналық сөз бар. Осы уақыт ішінде Қазақстан тамырын тереңге жайып, өрісін кемейтіп, кемелдене түсті. Сынағы көп, сындарлы кезеңнен сүрінбей өтіп, мәртебесі биік, тұғыры берік, мейірлі мемлекетке айналдық. Ел қуатты болмай, егемендік тұрақты болмайды деген қанатты халқымызда қағида бар. Сондықтан біздің мақсатымыз айқын, бағытымыз анық, мұратымыз асқақ. Орнықты дамуға жол ашатын мемлекеттік бағдарламалар мен тың бастамалар жүзеге асырылуда. Сондай ақ Нұрсұлтан Назарбаев Астана халықаралық қаржы орталығын, Астана хаб IT стартаптар халықаралық технопаркін және жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалардың халықаралық орталығын іске қосу жөніндегі жұмыстардың нәтижелеріне назар аударды. Қазақстан халқының тұрмыс сапасын арттырып, әлемдік аренада еліміздің беделін арттыру үшін болашақта әлі де талай жұмыстар атқарылатынын атап көрсетті. Ұлттық код пен бүгін тәуелсіздігімізді баянды, келешегімізді кемел етуге күш салып келе жатқан баршаңызға тағы да шынайы көңілден ризашылығымды білдіремін. Барлық бастамаларына қолдау көрсетіп, ақ тілегін жеткізген халқыма алғысым шексіз. Сіздерді жаңа белестерді бірлесіп бағындыруға, мәңгілік елімізді бірге нығайтуға шақырамын. Ұлт мүддесі мен мемлекет мұратын тәуелсіздік туын әрдайым биік ұстайтын болайық. Баршаңызды тәуелсіздік күнімен тағы да құттықтаймын. Қазақстанымыз жасай берсін, мемлекетіміз мәңгі болсын.